Тазалық, саулық негізі. Ұйғыр ауданының орталығы Шонжыдамыз. Қымбатты көрермен, ассалаумағалейкум. Эфирде экорейт. Олай болса, рейтті дәл осы аудан орталығынан бастағанды жөн көрдік. Бізбен бірге болыңыздар. Қаланың кіреберісі мұнтаздай екен. Негізі біз көрген аудан орталықтарының көбі осындай. Келген бетте таптаза боп көрінеді. Бірақ әдеттегідей ерте қуанбадық. Өйткені қаланың ішіне кірген сәтте көрініс мүлдем басқа болуы әбден мүмкін. Айтып аузымызды жиып үлгермедік. Жақын маңдағы Апазов деп аталатын мына көшеде қоқыс толып жатыр. Баяғыда бала күнімізде арықтың жағасына келіп осылай балық ұстайтын едік. Бірақ қолға өкінішке қарай қоқыс түсіп жатыр. Қымбатты көрермен, бұл Апазов көшесі. Көшенің оң жақ бетінде кішігірім осындай арық бар, көп қабатты тұрғын үй бар қасында. Арықтың айналасы қоқысқа толы. Және де әр хабар сайын жиі көретін көрініс, қоқыс жәшігі тұр. Бірақ айналасы шашылып жатыр. Бұған қарапайым тұрғынды кінәламастан басқа шара жоқ. Полиэтиленді пакет, құмыраның түр-түрі, тамақ қалдықтары шашылып жатыр. Қысқасы қолқаны қапқан қоқыстан көз ашпайсың. Мына шашылып жатқан қоқыстың дәл қасында балалар ойнайтын орын тұр. Өкініштісі. Енді мына жерге экорейт келеді деп сыпырғы дайындап қойған секілді ғой. Сәлде болса да асар жаса жіберейік. Қаланың қақ ортасында төрт түліктің бірі жайылып жүр. Шөпте емес салафан жеп өскен сиырдың сүті қалай болады екен. Ұрпақ ұсақталып кетті деп уайымдамау үшін алдымен экология дұрыс болу керек. Бұл Апазов көшесіндегі біз көрген тұрғын үйлердің алдыңғы жағы. Жан жаққа әбден қарадық. Қоқыс шашығы көрінбейді. Сәлден соң әкімшілікке барып жауапты маманға қояр сұрақ көбейіп келеді. Қымбатты көрермен, Апазовтың айналасында әлі жүрміз. Қоқыстың көкесіне тап болдық. Рас айтам. Көшенің кіреберісінен кіргенімізге 100 метр ғана болды. Әр 10 метр сайын осындай қоқыстарға тап болып жатырмыз. Өкінішті. Көшенің оң жақ бетінде аурухана орналасқан. Бұл жердің де шекесі қызып тұрған жоқ. Тазалық денсаулық кепілі екенін ескерсек, ауруды емдегенмен дерттің алдын алуды аудан жұрты ойламайтын секілді. Жалпы мына көрініске қарағанда Шонжыда сенбілік талайдан бері болмаған ау. Аурухана орналасқан көшенің де көрінісін таспагер жақсылап тұрып көрсетті деген ойдамыз қымбатты көрермен. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі Алматы облысының Денсаулық сақтау басқармасы. Негізі денсаулық деген сөз ғой бұл. Жақсы, бұмен тіл сақшы айналса. Қымбатты көрермен, тазалық мәдениеті өз қолымызда. Алдымен саулық болу үшін тазалық қажет. Экорейт бағдарламасының түсірілім тобы рейтті жалғастыруда. Апазовтан алыстап, басқа көшенің де тазалығын көріп қайтайық. Аралап жүріп, Алматыға шыға бер жол. Арзиева көшесіне келдік. Алыстан көзге түскен мына көріністі қараңыз.
енді қиналып бәріміз қайтамыз енді. Апаратын жер жоқ. Мхм. Әкімшілік жалпы қарай ма о жағынан? Әкімшілік қараған мен анау ямаларын тоштырып қойғандар, ана тегін тиіспеңдер деген. Халық оны қарай ма? Апаратын жер жоқ. Жақсы, рахмет үлкен, аман болыңыз. Арзиева көшесінің айналасы да мәз емес. Тұрмыстық қалдықтарға толы. Мынаның барлығы қоқыс полигонында жататын заттар ғой ағай. Жылда біз ол мәселе жөнінде бізде облыстық штабтан санитар тазалық көрсету жөнінде арнайы комиссия келіп тұрған. Биылғы пандемия байланысты олар келе алмай қалды. Бірақ ол көп қабатты тұрғын үйде бізде арнайы күл қоқыс жәшіктері орнатылмаған. Тек қана бетон қоршаумен қоршалғаннан кейін ит мысықтар алып келген күл қоқыстарды тасу фактілері орын алады, жиі алып отырады. Ауыл тұрғындары мен ауылдық округ әкімі арнайы жиындарды өткізіп, енді бюджеттен жекеменшік сектордан күл қоқыс шығаруға қаржы бөлінбегендіктен әрбір ауыл тұрғындары пәтері 200-300 теңгеден жинап ауыл округ әкімі өзінің техникаларын көмектеседі, соны шығарумен айланысып жатырмыз. Полигон жағы қалай? Полигон жағында ең бізде шешілмей тұрған мәселе полигон жағы. Себебі өздеріңіз білесіздер, барлық аудандарда полигон жоқ, біздің ауданда да полигон жоқ. Бізде тек қана 25 елді мекенде 6 гектардан күл қоқыс сақтайтын орындар бар. Олардың бәрі мемлекеттік актілер алынған, бәрі мемлекеттік тіркеуден өткізілген. Демек, бар мәселе қоқыс полигонының жоқтығында. Ал ол неге жоқ деген сұрақ туындайды. Ел болып, жұрт болып, баяғыдан бар мәселені неге шешпеске? Сіздерге мәлім, облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы тапсырыс беруші болып, облыс бойынша қатты тұрмыстық қалдықтарды басқару жөнінде технико-экономикалық негіздеме жасалынды. Сол негіздеме негізінде былтырғы жылы Алатау тазалық сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ол аудан облыс бойынша осы басқару жұмыстарымен айланысады, күл қоқыстарды басқару жұмыстарымен. Олар 17 миллионға Шонжы ауылында 20 гектар жер телімі бөлінген, ол мемлекет тіркеуден өтілген, және де 2 гектар сұрыптау цехын салуға, ол да мемлекеттік актісі алынып, соларға, сол 22 гектарға жобалық сметалық құжаты дайын бүгінгі күні. Оның құны 780 миллионды құрады. Бүгінгі күні Алатау тазалық сервис жауапкершілігі инвестор іздеп жатыр. Инвестор табылмаған жағдайда онда мемлекеттен бұл қаржы бөлініп сол полигон салуды жоспарлап отырмыз. Бұл біздің ең шешілмей жатқан мәселеміз. Осы полигон шешілген жағдайда мына Шонжыдағы төмен жақта үйіліп жатқан күл қоқыстарды рекультивациядан өткізуге әз техникалық экономикалық негіздемеге қаржы сұрап жатырмыз. Сол қоқыстардың бәрі сол жаққа шығарылады. Полигонның мәселесі шешілген соң ауданда тазалық болады деп сенейік. Бірақ қайдам, бар кінәні полигонға арта салу оңай ғой. Қалауын тапсаң қарда жанат. Тазалықты сақтаймын, қоқысты шашпаймын деген адам қайткен күнде де мәселенің шешімін табар еді. Сапар жалғасуда. Экорейт бағдарламасының түсірілім тобы Аватқа келді. Қымбатты көрермен, тазалығы табиғатына сай мекен ауылдың. Бірге бақылайық. Ауылдың тазалығы қалай? Біздің ауылымыз өздеріңіз көріп тұрғандай, таза, табиғатымыз таза. Ауылымыздың азаматтары, азаматшалары, жаспалары бәрі тазалықты сақтайды. Ешқандай өздеріңіз көріп тұрғандай, шашылып жатқан ештеңке жоқ. Бекер жүрген адам жоқ, сондықтан бізден оны шашылып жатқан, бықсып жатқан, төгіліп жатқан артық дүниелер біздің ауылда кездестіре алмайсыз. Бәріміз тазалыққа етене көңіл бөлгенбіз. Иә, ауылдағы ағайынның сөзіне көзіміз жетті. Аваттың тазалығына шүбә келтірмейміз. Тұрғындардың табиғатты аялайтыны, жеміс берер қара жерді бағалайтыны көрініп тұр. Ауылдың тазалығы жақсы бізде. Әр жексенбіліктер өткізіп тұрады. Қазір қоғамдық жұмысқа тартылған адамдар көп бізде. Сол себептен аптасына бір рет күл қоқыстар шығарылады. Күнде тазалық болады бізде. Ауыл әкімі қадағалай ма соны өзі? Ауыл әкімі қадағалайды.
Осы ал бизде абат бир округ болгандыктан сол себептен бар жерин кадагалап текшерип турат. Өзүбүздүн кокук чыгаратын нелер бар сол жерлерге кокуктан чыгарабыз. Түшүндүрүү жумуштары өтө ме халкка? Өтөт, өтөт. Коомдук жумуштун адамдарын жиберебиз го, ар кимдин кокуктарын тастамаңдар, кол койдуруп көктөмгө күзгө деп нелер шаралан жүргүзөбүз го, шаралан. Uyghur ауданына қарасты тағы бір ауыл Тасқарасуға келдік. Бір қарағанда бұл жерде бізге жинақы тап-тұйнақтай көрінді. Тасқарасу тұрғындарының тазалық мәдениеті тамаша. Ауыл іші таза. Сенбілікте жиі жүріп тұрады екен. Көбіне бұл жерде тұрғындар мал шаруашылығымен айналысады. 2000-ға жуық халқы бар ауыл. Енді мына күзгі санитарлық тазалық бойынша енді бізде жаңағы тұрғындармен бірлесе күзгі тазалық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сенбіліктер ұйымдастырып жатырмыз. Енді тұрғындар бәрі өз аулаларын жаңағы демекші бөлінген өздерінің ауласындағы көшелерін тазалығына белсене араласып жатыр. Біздің де тараптан мына жақтан ұйымдастыру жағын, тазалық қарау жағын толықтай енді өзіміз қарап жатырмыз, ұйымдастырып өткізіп жатырмыз сенбіліктерді, тазалықтарды. Беталды тастай салу деген енді болып тұрады, енді бір көп емес, бірақ енді тұрғындардың жаңа тазалыққа деген мәдениеті деген өте ұқыпты және определенно өзінің бір орындары бар, сол жаққа аппарат қоқыстарын и тазалыққа жақсы мән береді көбінесе тұрғындар. Түсіндіру жұмыстары жүргізілгеннен кейін олар бәрі үйреніп те қалған, көктемгі күзгі санитарлық дегендей. Мақтау міндет емес. Біздің мақсат көзбен көргенді халыққа сөзбен жеткізу. Осымен кезекті сапар тәмам. Өкінішке қарай Шонжыға қатысты бізге әдеттегідей есеп берер нәтижелі суреттер келмеді. Тек сіз көрген жерді ретке келтіріп қойдық деп байланысқа шықты. Дәлелсіз болса да сөздеріне сенел. Сенбеске амал жоқ. Ешкімді сөкпек ойымызда жоқ. Біз тек экологияның тазалығын уайымдаймыз. Сондықтан біраз уақыттан соң бұл өңірге қайта айналып баратынымызды ескертеміз.